Еріктілер кеңесінің негізгі мақсаты бұқараның мемлекетті қызметшілерге сенімін арттырып, олардың оң имиджін қалыптастыру. Департамент басшысының айтуынша, волонтер болуға құштар мемлекетті қызметкерлердің қатары көп. Агенттіктің мемлекетті қызметшілердің оң имиджін қалыптастыру жоспарына сәйкес негіз осы әрбір департаменттің жанынан еріктілер кеңестері құрылған болатын. Осы өткен жылы Атырау облысында да мына көктемгі су тасқын салдары болды. Сол су тасқыны кезінде жұртпен бірге жұмылып, оның ішінде волонтерлар да бар, оның ішінде мемлекеттік қызметшілер де бар. Еріктілер кеңесі аясында осы мемлекеттік қызметте жүріп, сол жұмыстарға былайша айтқанда белсенді атсалысып көзге түскен бірқатар әріптестерімізді осы марапаттайық деп жатырмыз. Тұрақты мүшелері жоқ, бұл кеңес ауқымды. Мерей үстем болғандардың бірі Мақат аудандық әкім аппаратының басшысы Бекбол Абуов. Кәсіби маман мемлекеттік салада 10 жылдан аса еңбек етіп келеді. Айтуынша, әрбір мемлекеттік қызметші халықпен бері қарым-қатынас құруы керек. Аудандағы ескерткіштер, мәдени мұраларды жаңғырту бағытында мемлекеттік қызметшілеріміз өз еркімен айналасын тазалау, абаттандыру бағытында тиісті жұмыстар жасалуда. Одан бөлек, өздеріңіз білесіздер, биылғы жылы тасқын судың алдын алу бағытында осы ауданымыздың ерікті мемлекеттік қызметшілері Жылыой, Қызылқоға және Атырау қаласына мына бөгет жұмыстарына ерікті түрде көмектесіп тиісті жұмыстарын атқарды. Одан бөлек әр өңірден келген гуманитарлық көмектерді Құлсары қаласына, Атырау қаласына ерікті түрде жеткізуге өз үлестерін қосып келеді. Қоғамның мемлекеттік қызметке деген сенімін нығайту бағытында еріктілер кеңесі биыл 700 іс-шара өткізуге атсалысты. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Лаура Кесметова, Әділет Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.